Хабарымызды жалғастырамыз. Украинада 28 миллион адам отбасылық дәрігермен келісім жасасқан. Алайда коронавирус пандемиясы салдарынан бұл жүйе тиісті дәрежеде жүзеге асырылмай қалды. Жаңа жүйе арқылы келісімге отырған тұрғындар жанұялық дәрігердің көмегін дер кезінде ала алмай отыр. Ауқымды медициналық реформа неге тиімсіз болып шықты? Киевтегі әріптесім Аида Қыдырбай тақырыпты жалғастырады. Үш жыл бұрын Украина билігі үлкен медициналық реформаны жүзеге асыра бастады. Оның ішіндегі отбасылық дәрігермен келісім бағыты тұралап қалған проблеманы шешуі тиіс еді. Осы реформа негізінде миллиондаған украиналық терапевт және педиатр мен медициналық көмек көрсету бойынша келісім жасасқан. Бұл бір отбасылық дәрігерге орта есеппен 1000 адам келеді деген сөз. Сәйкесінше мемлекет Украинаның ұлттық денсаулық сақтау қызметі арқылы отбасылық дәрігерге әр пациент үшін орта есеппен жылына 600 гривен, шамамен 9300 теңге аударып отырған. Алайда бір жыл бұрын басталған коронавирус індеті ең алдымен дәрігер тапшылығын тудырды. Подписали мы договор. Отбасылық дәрігермен келісім жасастық, алайда қатты ауырып тұрғанда дәрігерді орнынан табу қиын. Сайт арқылы жазылып, дәрігердің қабылдауын бір апта күтуін керек. Ал дәрігерлер мемлекеттік емханалардағы жалақының аздығын айтып шағымданады. Оның үстінде елде карантин басталғалы отбасылық дәрігердің жұмысы еселеп артқан. Коронавирус жұқтырып алу қаупі өз алдында. Сол себепті Людмила сияқты мыңдаған дәрігер жеке клиникаға кетуге мәжбүр. Реформа запустилась, но она недоскональная. Реформа басталды, алайда көп жағдай ескерілмеген. Ол құтыстары көп. Дәрігерлердің тапшылығы сонша кейде бір ай күтуге мәжбүр боласың. Не жазылып, не қоңырау шала алмайсың. Өте қолайсыз. Жаңа жүйе басталғалы Украинада тұрғылықты мекен жай бойынша аудандық емхана учаскелік терапевт қызметі тоқтатылған. Осылайша ел билігі реформа арқылы әрбір украиналықты мүмкіндігінше тегін алғашқы медициналық көмекпен қамтамасыз етпек болғанымен тұрғындардың отбасылық дәрігер қызметін алуы қиындап кетті. Оның үстіне маман тапшы. Отбасылық медицина қауымдастығының мәліметі бойынша елде 4000 отбасылық дәрігер жетіспейді. Аида Қыдырбай, Петр Барейко, хабар 24 Украинадан.